Даник Реал GTA 5 ойыннан скилл тесттер өтіп, танымал болған ютубер. Шын аты Данияр Саду. Өз арнасын 2018 жылы наурыздың 13-і ашқан. Қазіргі таңда арнасында 766 мың тіркелуші бар және арнасында 1300 видео шыққан. Даниктің арнасындағы ең танымал видео 1 миллион 100 мың просмотр жинаған. Қазіргі таңда арнасында GTA 5-тен басқа Roblox түсіреді. Бұл арнаның активі жаман емес. Бірақ Даник өз танымалдылығын жоғалтып алған сияқты. Арнада 766 мың тіркелуші бар, бірақ жаңа видеолар әрең-әрең 10 мың просмотр жинайды. Даник бұрында Алты Бақан Family командасында болған. Ол командада Нони KZ, Тако, Нұраш және тағы да басқа ютуберлар болған. Ол команда өте танымал еді, Q-Star сияқты. Осы топтағы адамдар бір-бірімен қосылып, GTA 5-тен скилл тест өтетін еді. Бірақ бұл команда жабылып қалды. Барлық ютуберлар шашылып қалды. И осының кесірінен Даник өз танымалдылығын жоғалтып алды деп ойлаймын. Ал енді Даник ары қарай өз каналын құртпайды деген ойдамын. Ал бүгінге осы. Сендермен болған Олжас Тоқыбай. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.